Саламатсыздарма құрметті көрермендер, 7-ші сынып геометрия пәнінен 3-ші 90-ға арналған 90-дық жиынтық бақылаудың мынандай бір нұсқасын талдап көрейік. Бірінші нұсқа, суреттегі берілгендерді пайдалана отырып, бір және екі бұрыштың градустық өлшемін анықтаңыз. Егер А параллель Б болса, сонда бізде екі түзу берілген, А Б параллель және С түзуі қиюшы түзу. Параллел түзулерді 3-ші түзумен қиғанда 8 бұрыш пайда болады. 1-ші, 2-ші, 3-ші бұрыш болсын, 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші және 8-ші бұрыш. Сонда бізде бұрыш 7 тең 114 градусқа болып тұр. Және бұрыш 1 тең болады бұрыш 4-ке. Өйткені бұл бұрыштар, вертикаль бұрыштар. Және 4 пен 5 өзара тең болады. Бұрыш 4 тең болады бұрыш 5-ке. Ішкі айқыш бұрыштар. Және 5 пен 8 де тең болады бұрыш 5 пен 8. Вертикаль бұрыштар. Сонда бізде 1, 4, 5, 8 тең болып тұр. Бұрыш 1 тең болып тұр, бұрыш 4, ол тең болып тұр, бұрыш 5-ке, ол тең болып тұр, бұрыш 8-ге. Дәл осылай бұрыш 2 тең болады бұрыш 3-ке және бұрыш 6 тең болады бұрыш 7-ге, өйткені бұлар вертикаль бұрыштар. Және бізде бұрыш 3 пен бұрыш 6 тең болады ішкі айқыш бұрыштар. Сонымен сонда бізде бұрыш 2 тең болып тұр. Бұрыш 3 ол тең болып тұр. Бұрыш 6 ол тең болып тұр. Бұрыш 7-ге. Сонда бізде 4 бар бұрыш өзара тең болады. 8 бұрыштың ішінен 2-ші басқа 4 бар бұрыштарды өзара тең болады. Демек бізде бұрыш 7 берілген екен 114 градус. Демек бұрыш 2, 3 және бұрыш 6, бұрыш 7 бәрі 114 градустан. Енді бұрыш 1, бұрыш 4, бұрыш 5, бұрыш 8-дің біреусін тапсақ, қалған бұрыштардың бәрі өзара тең. Біреусін тапқан бізге жеткілікті. Сонымен бұрыш 7 қосылған бұрыш 8 тең болады 180 градус. Өйткені сыбайлас бұрыштар. Осыдан біз бұрыш 8-ді тапсақ, 180-нен азайтамыз бұрыш 7-ні. Бұрыш 7 бізде 180 азайтып 114 градус. Сонымен азайтсақ, алпыс 6 градус болады. Демек бізде сонымен бұрыш 8 тең бұрыш 1-ге, ол тең бұрыш 4-ке, ол тең бұрыш 5-ке, бәрі бізде 66 градустан болады. Сонымен жауабын жазайық. Жауабы бізден 1 мен 2 бұрыштың градустық өлшемдерін сұраған, бұрыш 1 тең болды 66 градусқа және бұрыш 2 тең болды бізде 114 градусқа. Екінші есеп, ABC үш бұрышының А бұрышының ішкі бұрышы 60 градусқа, Б бұрышының сыртқы бұрышы 130 градусқа тең.
Üç burçtun sırtkı burçu turalı teoremanı kullanıp, sı burçunun sırtkı burçunu tabımız. Sonra tavuk görüyük bizge üç burç berilgen. Birinci sızbalayık üç burçtu. Және белгілейік А, Б, С бұрышы болсын. Және сыртқы бұрыштарын сызайын. Б бұрышы мен С бұрышының. Мына жерде е әрпі болсын. Мына жерде бізде д әрпі болсын. Сонымен берілгені бізде. Үш бұрыш ABC. Және А бұрышының ішкі бұрышы, демек бұрыш BAC. Немесе нөмірлейін тағы жазу көп болмас үшін А бұрыш, ішкі бұрыш, бірінші бұрыш болсын. Б бұрышы екінші бұрыш болсын, С бұрышы үшінші бұрыш болсын. Және Б бұрышының сыртқы бұрышы төртінші болсын. Төрт деп цифр арқылы өрнектейін. Және С бұрышының сыртқы бұрышы бес болсын. Сонда BAC бұрша, ішкі бұрш және бірінші бұрш дедік 60 градус. Және Б бұрышының сыртқы бұрышы ол бізде EBC десек болады. Бұрыш EBC немесе оны біз нөмір 4-ші бұрш дедік 130 градусқа тең. Және С бұрышының сыртқы бұрышын бұрыш D С бұны біз бұрыш 5 деп белгіледік. Және Б бұрышының ішкі бұрышын бұрыш А бұны біз нөмір 2-ші бұрыш дедік. Және С бұрышының ішкі бұрышын бұрыш А С бұны біз нөмір 3-ші бұрыш дедік. Сонымен бізден сұрап тұр, С бұрышының сыртқы бұрышын табыңыз, табу керек демек. Бұрыш ДЦБН. Бұрыш ДЦБ бізде сұрақ белгісі. Және ол 5-ші бұрыш. Сонымен шешуі. Екі түрлі жолмен тапсақ болады. Екінші бұрышты тауып алып, сыртқы бұрышын тапсақ болады. Немесе, үшінші бұрышты тауып алып та, бесінші бұрышты тапсақ болады. Мен бірінші, екінші бұрышты табайын, ол ABC бұрышы. Және менде бұрыш, екі қосылған бұрыш, төрт менде 180 градус болады. Өйткені сыбайлас бұрыштар. Осы жерден бұрыш екі менде тең болады. 180 градус азайтылған бұрыш төрт. Бұрыш төрт деген 130 градусқа тең. 180 градустан азайтамыз 130 градусты, сонда 50 градус болады. Сонымен үш бұрыштың бұл бұрыштың ішкі бұрышы 50 градусқа тең болды. Енді теорема бойынша бізде үш бұрыштың сыртқы бұрышы туралы теорема бойынша бізде бұрыш 5 тең болады. Бұрыш 1 қосылған бұрыш 2. Үш бұрыштың сыртқы бұрышы өзімен сыбайлас емес. Үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысына тең. Енді орнына қояйық. Бізде 1 де белгілі, 2-ні таптық. Сонымен бұрыш 1 бізде 60 градус етін. 60 градус қосылған бұрыш 2-ні таптық 50 градус. Тең болады 110 градус демек.
Сонымен бізде ДЦБ бұрышы бұрыш 5-ке тең, демек жауабын жазамыз. Бұрыш ДЦБ сонымен бізде тең болды 110 градус. Немесе біз 3 бұрыштың сыртқы бұрышы туралы теорема арқылы 3-ші бұрышты тауып алып, өйткені бұрыш 4 1 мен 3-тің қосындысына тең 3 бұрыштың сыртқы бұрышы туралы теоремадан, сонда біз 3-ті тауып алуға болады. Және бұрыш 5-ті табу үшін бұрыш 3, бұрыш 5-пен сыбайлас. Солай да тапсақ болады. 3-ші есеп, А, Б, С, 3 бұрышының А төбесінен өтетін түзу Б, С қабырғасын К нүктесінде қияды. Және БК тең АБ, және бұрыш БК 35 градус, бұрыш САК 15 градус, АБЦ 3 бұрышының бұрыштарын табыңыз. Сонымен тауып көрек, бірінші 3 бұрышты сызып алайық. Сонымен АБЦ 3 бұрышы болсын. АБЦ деп белгілейін. Сонымен А төбесінен өтетін түзу БЦ қабырғасын К нүктесінде қияды. Сонымен жүргізейік түзу. К нүктесінде қияды. Және А, Б тең БК. Сонымен берілген жазайық, берілгені 3 бұрыш А, Б, С. Және БК тең А, Б. Және бұрыш Б, А, К тең 35 градус. Және бұрыш САК бізде 15 градус. Табуымыз керек. АБЦ 3 бұрышының бұрыштарын, демек бұрыш А-ны табуымыз керек, бұрыш Б-ны табуымыз керек, және бұрыш С-ны. Сонымен тауып көрек шешуі. Бірінші АБК 3 бұрышын қарастырайық. 3 бұрыш АБК бізде 10 бүйірлі болады. Өйткені бізде берілгені бойынша БК тен АБ. БК тен АБ болғандықтан. Сонда Б, А, К, мына жеріміз 35 градус етін. Демек, Б, К, А да 35 градус болады. Сонда бізде 3 бұрыш тең бүйірлі болғандықтан табандағы бұрыштары тең. Демек, бұрыш Б, А, К тең болады. Бұрыш Б, К, А ға. Екеуі де 35 градустан болады. Енді 3 бұрыштың бұрыштарының қосындысы 180 градус. Сонда бізде бұрыш БАК қосылған бұрыш БКА. АБК үш бұрышын қарастырсақ, және мына Б бұрышы АБК бұрыш АБК дейік. Бұл үш бұрышының Б бұрышы 180 градусқа тең болады. Осы жерден бұрыш АБК-ны тапсақ, 180 градустан азайтамыз бұрыш БК қосылған бұрыш БК. Сонымен орын-орынна қояйық. 180 градустан азайтамыз, демек 35 градус қосылған 35 градус. Демек 180 градустан азайтамыз, 70 градусты тең болады 110 градус екен.
Сонда б бурчумуз бизде 110 градуска тең болду. Жане бизде САК бурчу, САК мына жерimiz бизде 15 градус. Демек, 3 бурчтун бурч асын таба алабыз. Демек, казыр 110 градус деп биз бурч буны таптык. 3 бурчтун ички бурчу бурч буны. Энди бурч анын табышыбыз. Демек, бурч САБ бул А бурчу 3 бурчтун тең болот. Бурч САК кошулган бурч БАК'га. Демек орун-оруна коёк 15 градус кошулган 35 градус. Коссак бизде 50 градуска тең болот экен. Бул бизде тапканыбыз каз САБ дегенimiz 3 бурчтун А бурчу. Энди үлкен 3 бурчту карастырайык. Бурч 3 бурч АБЦ'ны карастырайык. 3 бурч АБЦ'да 3 бурчтун бурчтарынын кошунусу 180 градус. Бурч А кошулган бурч Б кошулган бурчусу бизде 180 градус. Ошол жерден бизде белгисиз бурчусун табабыз. Бурчусу бизде тең болот 180 градус. Азайтылган бурч Б кошулган бурч С. 180 градус азайтылган бурч Б менен бурчусун тапканбыз жана 110 градус кошулган 50 градус тең болот. 180 градус азайтылган 110га 50 кошсак 160 градус тең болот. Сонда 20 градус. Сонун жообун жазабыз. Сонун бурч А бизде тең болду 50 градуска. Бурч Б тең болду бизде 110 градуска. Жана бурч С тең болду бизде 20 градуска. Төртүнчү эсеп, эгер тең бийлүү үч бурчтун эки кабыргасы 7 сантиметр жана 3 сантиметр болсо, үчүнчү кабыргасын табыңыз. Сонун үч бурчту сызайык тең бийлүү. АБЦ үч бурчу болсун. Жана АБ менен БЦ бизде бүйүр кабыргалар болсун. Сонун бизде берилгени үч бурч АБЦ бизде тең бийлүү. АБ менен БЦ тең өз ара. Үйткени бүйүр кабыргалар тең болот. Жана АЦ бизде табаны. Энди бизде эки кабыргасы бирөө 7 сантиметр, бирөө 3 сантиметр болсо делинген. Жана үч бурчтар теңсиздигин эскерүүбүз керек. Үч бурчтун кез келген кабыргасы калган эки кабыргасынын узундуктарынын кошунусунан киши болот. Демек бизде АБ кошулган БЦ үлкен болуу керек АЦ'дан. Жане АБ кошулган АЦ үлкен болуу керек БЦ'дан. Осы эки теңсиздикти канагаттандыруу керек. Жане тагы бир теңсиздик жазсак болот. БЦ кошу АЦ үлкен АБ'дан деп. БЦ кошу АЦ үлкен АБ'дан деп. Бирок бизде АБ менен БЦ тең болгондуктан мына соңгу эки теңсиздик мандис болот. Сонун биринчи жагдайды караштырып көрөйүк. Биринчи жагдайда биринчи АБ менен БЦ бизде
7 сантиметрден болсын. Демек бізде атса сонда 3 сантиметр болады. Енді 3 бұрыштар теңсіздігін қанағаттандыра ма? Тексеріп көрейік. AB қосу BC бізде. Үлкен бола ма? AC-дан AB қосу BC бізде 14 сантиметр болады. Және AC бізде 3 сантиметр. Үлкен болып тұр. Және AB мен AC-ны қосып көрейік. AB қосу AC бізде 7-ге 3-ті қосамыз 10 сантиметр. Үлкен бола ма BC-дан? BC бізде 7 сантиметр. 10 сантиметр 7 сантиметрден үлкен. Демек, бұндай 3 бұрыш болуы мүмкін. AB мен BC 7 сантиметрден, AC 3 сантиметрден. Екінші жағдайды да қарастырайық. Екінші жағдайда бізде AB тең BC бүйір қабырғалары 3 сантиметр болсын. Сонда табаны AC 7 сантиметр болады. Енді біздің теңсіздікті қанағаттандыра ма? Тексеріп көрейік. AB қосу BC бізде тең болады. 3-ке 3-ті қосамыз 6 сантиметр. AC бізде 7 сантиметр етін. Бізде AC үлкен болып кетіп тұр. Демек, бұндай 3 бұрыш болуы мүмкін емес. Сонымен жауабын жазайық. Жауабы бізде сонда. 3-ші қабырғасын табыңыз дегенген, егер AB бізде 7 сантиметр болса, AC 3 сантиметр болса, онда BC 3-ші қабырғасы да 7 сантиметр болады. Мысалға біз бұлай ойласақ болады. 2-ші жағдайда AB мен BC бізде 3 сантиметр болса, AC 7 сантиметр болса, AC бізде 7 сантиметр болып тұрса, AB 3 сантиметр болса, BC 3 сантиметр болса, бір-біріне жетпей қалады. Мына AC-ның ұзындығының өзінде де жетпейді. Мысалы, үстіне жатқызсақ, мына жерде 3 сантиметр, мына жерде 3 сантиметр, 1 сантиметр қалып қояды. Сонда біз оларды 3 бұрышқа дейін біріктіре алмаймыз қабырғаларын. Сондықтан AB BC 3 сантиметр, AC 7 сантиметр жағдайы болуы мүмкін емес. Тек қана бірақ жағдай болады бізде. Бүйір қабырғалар 7 сантиметрден табаны 3 сантиметр болады. Осындай теңбірлі 3 бұрышқаны бола алады. 5-ші есеп KLM 3 бұрышында KM 24,18 дециметр, бұрыш M 30 градус, бұрыш K 90 градус, K нүктесінен LM түзуіне дейінгі қашықтықты анықтаңыз. Сонымен тік бұрышты 3 бұрыш сызайық. Сонымен бізде K бұрышы 90 градус және KM және L. M бұрышы 30 градус. K нүктесінен LM түзуіне дейінгі қашықтықты, демек K түзуінен LM түзуіне перпендикуляр жүргіземіз. Жүргізейік перпендикуляр. E болсын онда. Перпендикулярдың табаны, демек мына жерімізде 90 градус болады. Мына жағы да 90 градус. Сонымен берілгені бізде 3 бұрыш KLM бұрыш K 90 градус. Демек бұрыш K 90 градус десе, тік бұрышты үш бұрыш деп түсінеміз. Және бұрыш M 30 градус және KM-нің ұзындығы берілген 24,18 дециметр. Және LM түзуіне дейінгі қашықтық, демек K-ге перпендикулярын түсірдік біз. Қашықтықты анықтау үшін перпендикуляр LM-ге. Табуымыз керек.
Kayenin uzunluğun şeşuğu üç buruş KYM'ni karastırayık. Tık buruştu boladı. Tık buruştu. Ütkeni bizde KY perpendikular LM etin. Perpendikular жүргіздік. Осыдан бізде осы үш бұрышта бұрыш E 90 градус демек. Демек 90 градусқа қарсы жатқан қабырға тік бұрышты үш бұрышта гипотенуза болады. Демек KM бізде гипотенуза. Ал KE мен ME катеттер болады. Және осы үш бұрышта бұрыш M 30 градус болғандықтан осы үш бұрышты жеке қарастырып отырық. KM үш бұрышын 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең болады. Сонда теорема бар. Демек бізде KE тең болады, гипотенузамыз KM. KM бөлінген 2 демек, жартысы деген сөз. Ал KM бізде берілгені бойынша 24,8 дециметр бөлінген 2. Сонымен бірінші бүтін бөлігін бөлік, 24-ті 2-ке бөлсек 12 бүтін болады, 8-ді 2-ке бөлсек 4. Демек 12,4 дециметр болады. Сонымен жауабы бізде К нүктесінен LM түсіне дейінгі қашықтықты сұраған ол бізде KE сурет бойынша. KE сонымен бізде тең болды 12,4 дециметрге. Алтыншы есеп суретте СБЕ бұрышы АБЕ бұрышынан 87 градусқа, ал АБД бұрышынан 33 градусқа кіші. БСД үш бұрышының бұрыштарын анықтаңыз. Сонымен анықтап көрейік. СБЕ бізде ең кіші бұрыш екен, осы берілген бұрыштардан. Осыны біз X градусқа теңдеп алайық. Және бізде АБЕ бұрышынан 87 градусқа кіші, демек АБЕ бұрышы 87 градусқа үлкен болады. Демек мына жеріміз бізде АБЕ. Бұл жер демек болады X қосылған 87 градус. Және АБД бұрышынан 33 градусқа кіші, демек АБД бұрышы 33 градусқа үлкен болады. АБД бұрышы демек мына жеріміз X қосылған 33 градус болады. Сонымен берілгені бізде KE мен AC түзулері параллель сурет бойынша. KE бізде параллель AC. Және біз бұрыш СБЕ-ні біз X градус дедік. Және бұрыш АБЕ-ні біз X қосылған 87 градус дедік. Және бұрыш АБ-ді X қосу 33 градус дедік. Және мына бұрыш берілген екен, оған толықтырып бір әріп жазайық. Мына жерге О әрпін қояйық. Сонда бұрыш ДАО бізде 115 градус.
сомен табу керек. Басадош бұрышын бұрыштарын анықтаңыз. Басады бір әріппен жазайын бұрыш бұны табуымыз керек. Демек басадош бұрышының және бұрыш сыны табуымыз керек, және бұрыш дыны табуымыз керек деп жазайын. Бұрыш бұ дегенім на басады үш бұрышының ішкі бұрышы деп ойлайын. Бұрыш бұ десем. Енді бізде кайы мен атсы параллель болса, және мынан жалғастыратын болса, қиюшыны. Сонда бізде мына жерде 115 градус болады. Мына жерімізде 115 градус болады. Өйткені вертикаль бұрыштар. Және осы бұрыш ABE бұрышына тек болады. Сонымен бұрыш бізде бұрыш ABE бізде тең болады 115-ке, өйткені 115 градус пен ішкі айқыш бұрыштар болып тұр. 115 градус. Осы жерден біз x-ті табайық. ABE-міз x қосу 87 дедім. Демек x қосу 87 градус тең болып тұр 115 градусқа. Сонда x тең болады 115 градус азайтылған 87 градус. Сонымен азайтайық 115-тен 87-ні. 28 градус болады. Демек x-ті таптық 28 градус. Және x қосу 33-ті де тапсақ болады. Бұрыш бізде ABE x қосу 87 етін, содан 28 градус деп x таптық, енді ABE бұрышы x қосу 33. X-ті таптық, демек бұрыш ABE бізде x қосу 33 етін градус, демек 28 градусқа қосамын 33 градусты. Сонда тең болады 11 61 градус екен демек. Сонымен мына жеріміз 61, мына x-іміз 28 болды. Бұрыш B-ны тапсақ болады. Үш бұрыш BCD-ның бұрыш B-сын тапсақ болады сонда. Сонда бұрыш DBC, бұлайынша айтқанда бұрыш DBC тең болады. 115-тен аз айтамыз. 61 қосу 28-ді. 61 градус қосу 28 градусты. Сонда қосып азайтайық, 115 градус азайтылған. Қоссақ 89. 90 деп ойласақ 25-26 болады екен демек. Сонда бұл бізде бұрыш бақ тапқанымыз. Үш бұрыш BCD-ның бұрыш B-сын таптық. Енді бұрыш сыны табуға болады. Бұрыш сы бізде түзуді толықтырайын. Мына жерде түзуді толықтыратын болсам. Бұрыш сы менде тең болып тұр. Қиюшымен қиғанда пайда болған ішкі айқыш бұрыштар x пен. Демек бұрыш сы бізде. Бұрыш сы тең болады бізде. Бұрыш сы бұйеге. Екеуде бізде сонда
X градусымыз жана таптык 28 градуска. Енді бізде тек бұрыш қалды. Ал бұрышты бізде үш бұрыштан бұрыштан қосынысы 180 градус, сол арқылы тапсақ та болады. Немесе 65 градусқа қосамыз бұрыш ABD-ның градустық өлшемін. Демек бұрышты дейік тең болады. Мына жер 65 градус деп берілген. 65 градус қосылған ABD бұрышы. Бұрыш ABD. Сонымен ABD жаңа тапты 61 градус етін. Сонда 65 градус қосылған 61 градус 126 градус болады. Сонымен осы тапқандарымыз дұрыс па, дұрыс емес па, тексере салайық. Бізде осы үш бұрыш BCD-да да бізде бұрыш B қосылған бұрыш С қосылған бұрышты 180 градус болу керек. Соны есептеп көрейік, дұрыс таптық па, таппадық па. Сонымен B бұрышын біз 26 градус дегеніміз 26 градус қосылған 28 градус қосылған 126 градус қанша шығатын тексеріп көрейік. Қоссақ 14 54 қосылған 126 қоссақ 180 градус шығып тұр. Демек дұрыс таптық. Жауабын жазайық. Жауабы сонымен бұрыш бұл тең болды 26 градусқа, және бұрышысы болды тең 28 градусқа, және бұрыш дұны таптық 126 градус деп. Сонымен берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.